Kazakistan Respublikası Konstitusiyasına özgerisler men толықтырулар енгізу жөніндегі референдум туралы ақпараттық жұмыс ұжымдарда жалғасуда. Орал трансформатор зауыты еліміздегі іргелі өндіріс орны. Кәсіпорын жұмысшылары маусым айының 5-сінде өткізілетін референдумның маңыздылығын сезініп отыр. Орал трансформатор зауыты жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде бүгінгі таңда 300 жұмысшы еңбек етіп жүр. Солардың бірі Айсұлу Әлмұхамбетованың осы зауыттағы еңбек өтілі 16 жыл. Өз ісінің білгірі саналған оңтүстіктің бұрымдысы жайық жігітімен тұрмыс құрған. 4 баланың анасы жаңа Қазақстанның кемел келешегі үшін референдумға қатысып өз даусымды беремін дейді. Қазақстанымыз өркендей берсін, жасай берсін. На жаңа Қазақстан болады деп жатыр ғой. Соған мен өте қуаныштымын. Өркендеп жасай берсін. Жұмысымыз алға баса берсін. Орал трансформатор зауыты ажыратқыш пен мұнай саласына қажетті трансформаторлар құрастыруды жүзеге асырып отыр. Бүгінде нарықта сұранысқа ие өнімнің 90% шетелге экспортқа шығарылады. Зауыт басшылығы жұмысшылардың алаңсыз жұмыс істеуі үшін барлық жағдай жасап отыр. Мен келген 5-ші маусым күнгі болатын жаңа референдумға Қазақстан Республикасы азаматы ретінде барып дауыс беремін. Алдағы уақытта жаңа Қазақстан болатынына кәміл сенемін. Атазанға енгізілетін өзгерістер еліміздің энергетика саласының дамуына оң өзгерістер береді және шетелге тәуелділікті азайтады деп сенеді зауыт ұжымы. Лұқпан Елеу, Талғат Мұратбаев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.